Жарма ауданы Қалбатау ауылында жасыл ел еңбек жасақтарының кезекті еңбек маусымы салтанатты түрде қорытындыланды. Шараны Абай облысының жастар ресурстық орталығы ұйымдастырды. Жасыл ел жобасы жастарды маусымдық жұмысқа орналастыруға қазақстандық экологиялық жағдайды жақсарту үшін бүкіл ел бойынша орман алқаптарын құруға бағытталған. Сонымен қатар жастардың бойында отансүйгіштік пен туған өлкенің байлығын ұқыптық қаруды қалыптастыруда маңызды рөл атқарады. Жиында облыс аудандарының жастар ресурстық орталықтарының басшылары қоршаған ортаны сақтауға белсенді қатысқан жастар марапатталды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев өзінің биылғы жылғы халыққа жолдауында ұлттың жаңа сапасын қалыптастыру еліміз үшін айрықша маңызды. Әрбір азаматымыз, әсіресе жастар ең жақсы қасиеттерді бойына сіңіру қажет деген екен. Ал жақсы қасиеттер, игі дәстүрлерді құрметтеп, қоғам өміріне белсене араласу арқылы қалыптасады. Абай облысының барлық ауданынан келген жастар орталықтары бағалы сыйлықтармен марапатталды. Жүргізілген жұмыстар үшін арнайы аталымдарға ие болды. Облыстық қоғамдық даму басқармасының басшысы Айдар Садырбаев аяқталған жазғы еңбек маусымына 10 баға беріп, қатысушыларға арнайы алғыс хаттар табыс етті. Әрине, жаз маусымы өте шықты дегенмен, әр қайсымыздың жадымызда жарқын-жарқын жақсы істер қалды деп есептеймін. Себебі оның барлығы өздеріңіздің туған халқымыздың көз алдында, сол себепті маңайларыңызда жүрген әрбір жолдастарыңыз бен достарыңыз, іні бауыр қарындастарыңыз табиғатты өздеріңіздей аялайды деген шын ықыласымен тілектестігімді, сенімімді білдіргім келеді. Биыл жасыл ел бағдарламасы аясында жазғы маусымда облыстың екі қаласы мен 8 ауданнан 700-ге жуық жас жұмысқа орналастырылды. Облыстық жастар ресурстық орталығының директоры бұл жоба табысты жобалардың бірі екенін, болашақта дәстүрлі түрде жалғасатынын айтады. Жастардың аудандарда өздерінің бос уақыттарын тиімді пайдалану мақсатында ұйымдастырылған бұл жоба жылда дәстүрлі түрде жүреді деп ойлаймыз. Жасыл ел сарбаздары ең алдымен көгалдандыру, аймақты тазалау, ауданның ішіндегі, жалпы өңірдің ішіндегі, ауылдың ішіндегі, қаланың ішіндегі тазалықтарды сақтайтын бірден бір жас азаматтардың бірі. Бұл патриоттарымыз жыл сайын саны арту керек, осындай патриоттарымыз көп болу керек. Жасыл ел еліміздің жастарын біріктіріп қана қоймай, жұмыспен қамтуға оң септігін тигізеді. Жастарға бірнеше аталым бойынша марапат берілді. Еңбек маусымының екі челленджіне белсенді қатысқандарға жастар еңбек жасақтарының спорттық шарасының жүлдегерлеріне фотобайқаудың жеңімпаздарына табысталды. Жасыл елдің жабылуына келіп отырмыз, ауданымыздың және үздік сарбаздалып отырмыз қазіргі таңда. Осындай үлкен іс-шаралар ауқымды облыс көлемінде жастарға осындай көңіл бөліп жатқанына мемлекетке және мемлекеттен дұрыс қаражат бөлініп жатқанға алғысымызды білдіргім келеді. Достарының арасында еркін өздерінің ойын жеткізе алатындай дос тауып, жаңа табыс тауып, өзін окружениесін жаңағыдай кеңейту мақсатында өте жақсы бағдарлама. Белсенді жастардың бірі Даяна Мұхамедханова жасыл елде шамамен 5 жыл жұмыс істейді. Ол бағдарлама жұмысы туралы Барадули ауылы жастар ресурстық орталығының арқасында білді. Бұл саладағы жұмыс дамуға және табиғатты қорғауға үлес қосатынын айтады. Работая в жасыл ел, я чувствую, что жасыл елде жұмыс істей отырып, мен экологиямыздың дамуына үлес қоса аламын. Қазіргі жастардың табиғатты қорғауда белсенділіктерін үлгі деп тануға болады. Бүгін мен үздік командир сыйлығын алдым. Салтанатты шара мерекелік бағдарламамен аяқталды. Жасыл ел жобасы келесі жылы дәстүрлі түрде жалғасатын болады. Бұл бастама әлеуметтік және экологиялық мәселелерді шешуге, азаматтық көзқарасты қалыптастыруға ықпал етеді. Қазақстандық жастардың дамуындағы маңызды қадам. Аружан Таубекова, Малика Мұхтарова, Елжан Магзумов, Семей телеарнасы.